Құрметті оқырмандар, назарларыңызға «Сирек кітаптар симфониясы» айдарында кітапханамыздың сирек қорынан Виктор Васильевич Данилевскийдің 1940 жылы орыс тілінде жарық көрген «Тұңғыш теплотехник Иван Ползунов өмірі мен шығармашылығы» атты кітаппен таныс болуға шақырамыз. Кітаптың өзегінде Ползуновтың ғылыми техникалық мұрасы, оның бу машинасына және зауыттық механизмдерге қатысты жобалары нағыз серпіліс болып, отандық жылу техникасының негізін қалады. Данилевский тек деректерді келтіріп қана қоймай, Ползуновтың сызбалары мен инженерлік шешімдерін талдай отырып, оның талантының ауқымын айқын көрсетеді. Бұл кітап сол дәуірдің рухын сезінуге, елді алға жылжытқан батыл идеялар мен инженерлік еңбектің күшін тануға мүмкіндік береді. Данилевскийдің бұл еңбегі орыс техникасы тарихының жарқын көрсеткіштерінің бірі болды. Автор тек тарихи жағдайларды ғана емес, сонымен бірге Ползуновтың жобалары мен жасаған жоспарларын және де сызбаларын көрсетті. Еңбек тек техника тарихын зерттеушілер үшін ғана емес, сонымен бірге фабрика мен зауыттар туралы мәлімет білгісі келетін барша оқырмандарға арналады. Сіздерді кітапханамызда күтеміз.